Атырауда жергілікті деңгейде төтенше жағдай жарияланды. Қаланың оң жағалауына кәріз тазартқыш жүйесінде болған апатқа байланысты қала әкімі Серік Шәпкенов осындай шешім қабылдаған. Астрахан тас жолы бойындағы тазартқыш жүйенің толық құрамда жұмыс істемегеніне біршама уақыт болыпты. Су ағарлардың кейбірінің бітеліп тұрғаны да осыған байланысты екен. Қазір тиісті шара қолданбағаны үшін кәріз жүйесіне жауапты су арнасы коммуналдық мемлекеттік мекемесіне айыппұл салынды. Ал әкім жергілікті деңгейдегі төтенше жағдай жайлы ресми түрде хабарлады.